Бұл жерде елін қорғап терлеген батырлар, бұл жерде намыс қолдан бермеген, жерін қорғап қазақ жауға қылыш сермеген. Қазақстаным, Қазақстаным! Ал қазір мақтаныш бізге қазақ даласы, байлығы молдағы бар жау жүрек баласы, арманға бастаған құрылған көп қаласы. Қазақстаным, Қазақстаным! Алға, Қазақстан, Қазақстан! Самға, Қазақстан, Қазақстан! Жаса, Қазақстан, Қазақстан! Байлығым менің, тәуелсіз елім. Қазақстан, Қазақстан! Самға, Қазақстан! Біз өз мамандығымызбен мақтанамыз. Себебі ұстаз болу үлкен жүрек иесі болып, шәкіртке мейірім шуағыңды шаша білу. Ұстаз болу жүректің батырлығы демекші, қызығы мен қиындығы қатар жүретін, жауапкершілігі мол мамандықты тек батыл жүрек иелері ғана таңдайды. Біз, Іле ауданы қазақ тілі мен әдебиет пәнінің жас мамандары, біз ұстазбыз. Ұстаз атына кір келтірмейміз. Елбасы тарихы мәңгі болсын дастаным, Қазақстаным.